Сәлем! Біз сана сезімімізге өзімізге нақты не керек екенін айтсақ, ол міндетті түрде орындалады. Үлкен арманды орындау үшін кішкентай, бірақ нақты мақсаттарды орындау керек. Бұл аффирмация сөздерін тыңдау және айту арқылы сіз өзіңізді, сана сезіміңізді, осы айтылған сөздерді бағдарламалайсыз. Бұл аффирмация сөздері сіздің Санеева компаниясының бизнес серіктесі, маркетинг жоспар бойынша бизнес дәрежесін тез орындап, үлкен табысқа жетуіңізге көмектеседі. Сіз нені көп уақыт ойлайсыз, сол боласыз. Аллаға иманмен, Аллаға тәуекелмен, өзіме нық сеніммен істі бастадым. Алла барлық заттың иесі. Алла менің қалауымды береді. Мен 30 күнде консультант бизнес серіктесі болдым. Айына 200 мың теңге ақша алып жүрмін. Алтын сақина мен сырғаны сыйлыққа алдым. Мен 90 күнде менеджер бизнес серіктесі болдым. Айына 500 мың теңге алып жүрмін. 300 мың теңге көлеміндегі гаджет сыйлыққа алдым. Мен 6 айда жоғарғы менеджер бизнес серіктесі болдым. Айына 1 миллион теңге ақша алып жүрмін. 400 мың теңге көлеміндегі саяхатқа жолдама алдым. Бір жылда лидер бизнес серіктесі болдым. Айына 2 миллион теңге алып жүрмін. 1 миллион теңге көлеміндегі отбасылық саяхатқа жолдама алдым. Мен 2 жылда директор бизнес серіктесі болдым. Айына 5 миллион теңге ақша алып жүрмін. 2 миллион 500 мың теңге көлеміндегі ақшалай сыйақы алдым. Мен 3 жылда сильвер директор бизнес серіктесі болдым. Айына 10 миллион теңге ақша алып жүрмін. Мен 5 жылда голд директор бизнес серіктесі болдым. Айына 20 миллион теңге ақша алып жүрмін. Мен Санеева компаниясының акционерімін.